Осы күнде өңірлік педагог қызметкерлердің біліктілігін арттыру институтында 63 мұғалімнің кәсіби деңгейі анықталып жатыр. Екі күнге жалғасатын облыстық 100-ден жүйрік байқауында олар тест сұрақтарына жауап беріп, авторлық бағдарламаларын қорғайды. Толырақ тілшіміз Берік Қасен жалғастырсын. Қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімдері арасындағы мұндай байқау өңірде осымен 12-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып келеді. Сайыстың алғашқы кезеңі сырттай өткен. Оған аудандардан 76 адам қатысып, сауалнама сұрақтарына дұрыс жауап берген тек 63-ші ғана келесі кезеңге жіберілді. Біздің ауданнан 7 ұстаз қатысып отыр, Шалқын ауданнан. Жалпы мынау 100-ден жүйрік байқауы қазақ тілі әдебиеті пәнінің мұғалімдерінің жаңағы біліктілігін арттырып, олардың жаңағы білім деңгейін жоғарылатады деген ойдамыз. Жалпы осы байқауға қатысқан мұғалімдер, қатысып жатқан мұғалімдер өз жаңа бірінші кезеңінен өтіп, бүгін міне облыстық екінші кезеңге келіп отыр. Сондықтан оларға, бүкіл барша қатысушыларға сәттілік тілеймін. Айыртау ауданынан келіп отырмын. Айыртау ауданынан жалпы 19 мұғалім қатысып отырмыз. Осы 100-ден жүйрік байқауына келудегі мақсатым өзімнің кәсіби шеберлігімді дамыту, жаңағы бірнеше жылдық мұғалімдер, стажлары бар мұғалімдерден тәжірибелер алу. Осы шараға Айыртау ауданынан 19 мұғалім келіп отырмыз. Оқыту тілдері орыс тілі және қазақ тілді мектептерден. Саксофон барабанын асынған Қазақстан Республикасы ұлттық ұлан әскери институтының оркестрі отандық шетелдік композиторлардың шығармаларын орындап, маңызды сайыстың алдында өңір ұстаздарын демеп жіберді. Осыдан кейін тәлімгерлер орындарынан тұрып, өрлеу біліктілікті арттыру институтының әнұранын шырқады. Оның сөзімен әнін жергілікті ұстаздар өздері жазыпты. Білімін тәжірибемен шебер ұштастыратын ұстаздарды тіл және әдебиет институтының директоры қолдады. Күндерін, түндерін көз байларыңызды тауысып, іздендіңіздер. Әдістемеңіз қорларыңызға тағы да бір сын көзбен қарадыңыздар. Оның ары қарай шыңдауға көп талаптандыңыздар. Сондықтан талаптарыңызға нұр жаусын деймін. Облыстық 100-ден жүйрік байқауына қатысушының кәсіби шеберлік деңгейі 3 кезең бойынша сыналады. Бүгін екінші кезеңде олар тестілеу жазады. Бұл тестілеудің маңыздылығы мұғалім кәсіби тұрғыдан шыңдалу үшін ең бірінші өзінің беретін пәннің қазақ тілі мен әдебиетінің мазмұнын, әдістемесін, жаңағы оны оқытудың жолдарын педагогика, психологиялық тұрғыдан қаруланған мұғалім болу керек. Сондықтан тестілеуден жаңағы осы сұрақтарды біз қамтуға тырыстық. Байқау қорытындысы бойынша әрқайсысы өзінің талабы мен талантына сай бірінші, екінші, үшінші дәрежелі диплом мен сертификатқа ие болады. Берік Қасен, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.